Маңғыстауда Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи паркінде жабайы аңдар мен құстардың саны көбейген. Мысалы, үстерт арқарының саны 1000-нан асыпты. Қарақұйрықтар да сол шама. Жыл сайын жануарлардың көбеюіне парк аумағында бақылау жұмыстарының күшеюі себеп. Бүгінде заманауи құралдармен жабдықталған қорықшылар күн-түн демей жан-жануарлардың тыныштығын күзетіп қана қоймай, олардың жерсініп қалуына да жағдай жасап жүр. Сюжеттен көрейік. Қызылсай мемлекеттік өңірлік табиғи паркінің аумағы 700 мың гектар. Аталған аумақта бір парк және 4 табиғи қаумал бар. Соның бірі жабай ұшқан деп аталатын жер. Мұндағы инспектор Абыл Есенғалиев аң құстардың мекендейтін жерін 5 саусағындай жатқа біледі. Себебі оның күн сайын сол аумақтарды тексеріп, қаумалға бөгде адамдардың кірмеуін қадағалап жүргеніне 10 жылға жуықтаған. Аң құстарымыздың жай күйлерін қараймыз, сосын тыныштығын сақтаймыз, қараймыз тыныштығын. Сосын арнайы өзіміздің құрылғы нелеріміз бар, жаңдай потолошқы, соларды тексеріп, сосын бұлақтың көздерін ашамыз. 7 күн жұмыс істейміз, демалысымызда да риттік шараға шығып тұрамыз 3 күн 4 күнге. Қызылсай паркінің қызметкерлері жылына 2 рет жабайы жануарларға санақ жүргізеді. Былтыр жабайы ұшқан қаумалында 483 үстірт арқар анықталған. Биылғы санақта олардың саны 500-ден асыпты. Одан басқа қарақұйрық, итаю, сабанша, қарақал секілді қызыл кітапқа енген аңдар да бар. Олар жылына 15-20%-ға көбейіп жатқан көрінеді. Табиғи парк аумағынан тіпті ала барысты да кездестіруге болады. Сондай-ақ бүркіт, ителгі, дуадақ, үкі сияқты жойылу қаупы төнген құстардың да саны артып келеді. Инспекторлерге жағдай жақсы, жаңа көліктер келіп, заманауи жабдықтармен жабдықталып, соның арқасында қазіргі таңда аңды да сақтау жолын, оның биолог түрлігін сақтау жолында қазір қолмен суару әдістері әр жерлерге астауша қойылып, қазір сондай жұмыстарда атқарылып жатыр. Биыл қорықшыларға 3 жаңа автокөлік беріліпті. Сонымен қатар 10-нан астам фототұзақ пен дүрбілер жеткізілген. Ал қорықшылар парк аумағын дронмен де бақылай алады. Оларға берілген заманауи құрылғылардың бірі түнгі дүрбі. Су жаңа құралды инспекторлар алғаш қолданып жатыр. Оның ерекшелігі түнде 1 шақырым жерге дейінгі аумақты күндізгідей етіп көрсетеді. Әрі фотоға бейнежазбаға түсіреді. Браконьерлердің түнде жүретінін ескерсек, бұл таптырмайтын құрал дейді қорықшылар. Жасұлан Мұхан, Мұхағали Нұрдәулетов, ТДК 42, Маңғыстау облысы.